Қызылорда облысында мемлекеттік бағдарламалардың аясында былтыр 500 шақырым жолға асфальт төселген. Жалпы аймақтың жол көлік логистикасын жақсарту бағытында бірқатар маңызды жобалар жүзеге асырылды. Ауқымды тірліктің нәтижесін өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы тарқатып айтады. Облыста жол инфрақұрылымын дамытуға 20 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Соның басым бөлігі елді мекендердің жолдарын түзеуге жұмсалды. Мәселен, Шиелі ауданында темір жол үстінен өтетін үлкен көпір салынды. Шойын жолды қиып өтуде қиындық көріп келген ауыл халқының ұзақ жылдардан бергі талап тілегі орындалды. Көлік кептелісі болатын, жарты сағаттап тұратын кезіміз болады. 2-3 пойыз қатар өтіп қалады. Сол кезде біраз уақытымыз жоғалтатын. Енді қазір мына көпір салынғалы қазір қаншама уақытымызды ұтып жатырмыз. Былтыр облыста 5 көпір ел игілігіне берілді. Солардың бірі Сырдың сол жағалауы мен Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізін жалғайтын мына Шіркейлі каналының үстінен салынған өткел. Бұрын жүргізушілер қалаға келіп кету үшін айналма жолмен жүрсе, қазір осы көпір арқылы төте жолмен кіріп шығады. Қазалы, Жалағаш, Жаңақорған аудандарында да көпір мәселесі оң шешімін тапты. Жалпы ауқымды 19 жоба аяқталып, өңірде жол көлік логистикасы едәуір жақсара түсті. Ал биыл сапалы жолдар санын арттыра түсу көзделіп отыр. Қазір 14 миллиард 800 миллион теңге қаржы бөлініп тұр. Бұған 260 километр жол салыну керек. Облыстық маңыздағы жолдардан 5 көпір авариялық жағдайда тұрғаны анықталып, қалыпты жағдайға келтіру жұмыстары жасалынуда. Аймақта былтыр жол құрылысында мыңдаған адам еңбек етіп жұмыспен қамтылды. Бүгінде жергілікті әкімдік арнайы жол картасын әзірлеп, алдағы 2 жылда жол жайын жақсарту бойынша 73 жобаны жүзеге асырмақ ниетте. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.